Сәлем, сәлем, достар! Эфирде тәбет ашатын пайдалы тағамдарғаны жасап қоймай, оны тез жасауды үйрететін көңілді асхана шоуы. Yes, сонда яқы бүгінгі біздің алаң шынайы эмоцияға толы болады. Себебі біздің басты қонақтар ол... Балалар! Дұрыс айтасын, ендеше кішкентай достарымызды ортаға шақырайық. Кәнеке достар, шыға қойыңдар. Қайырлы күн, көңіл күйлерің қалай? Жақсы! Керемет, біз сайысты бастамастан бұрын сендермен таныс болып өтейік, әр қайсыларың аттарыңды айтып өтсіңдер. Есімің? Көркем. Марапат. Марапат. Дейназар. Дархан. Айсана. Аруза. Мен сендерге қазір екі топқа бөлінетіндей сендерге ойын шартын түсіндірем. Мынау бізде сиқырлы шелек. Қазір осы шелектің ішіне сендер екі түрлі түсті қағаздың біреуін таңдау керексіңдер. Біз сіздерді екі топқа бөлдік. Кімде көк, сол оң жаққа қарай тұрады. Ал кімде қызыл, сол жаққа қарай тұрады. Топтық жарыстарда сайысып көріп бедіңдер? Жоқ. Ендеше мен сендерге ең маңызды нәрсені түсіндіріп кетейін. Топтың аты болу керек. Қанеке бірлесіп, тобымыздың атын ойластырайық. Ақылдаса қойыңдар. Аха. Бірге ақылдасып, жеңіске жетуге жол табатын, ұшқыр ойларыңды танытатын сәт келді. Көк топ, сендер аттарын қалай топтарыңның? Тоқаштар. Керемет. Тоқаштар. Ал енді қызыл топ өздерінің аттарын тапты мекен? Иә. Қандай? Тәттілер. Тәттілер, керемет. Олай болса, достар, алдымен сендердің дәм сезу қабілеттеріңді тексергіміз келіп тұр. Ең бірінші, көздеріңді байлаймыз. Әртүрлі жеміс немесе жидекті қолдарыңмен ұстамай, тек шетін ғана түстеу арқылы оның қандай жеміс немесе жидек екенін анықтау керексіңдер, жарай ма? Түсінікті ме? Иә. Аха. Бұл сайысты бастамастан бұрын біздің сайыскерлерімізге белгі берейік. Қанеке, 3, 2, 1. Ең алдымен марапат. Қанеке, ақыры түсте ғой. Бұл қандай жеміс немесе жидек? Банан. Банан? Дұрыс тапты ма? Иә, дұрыс тапты. Ал келесі, Бейназар, ал түсте ғой. Қандай жеміс немесе жидек екен таптың ба? Мәсі, керемет. Ал, Аружан, бұне түсте ғой. Аха, қандай жеміс? Вишня. Мәсі. Дұрыс емес? Жоқ, дұрыс емес. Тағы ойланып көр. Шие емес. Қандай? Қане тағы бір рет көресің бе? Аха. Аружан, жарайсың. Қазір саған қайтадан келеміз. Бұл көк жидек болатын. Ал, марапат. Келесі, жемісті жей қой. Қанеке, қандай жеміс бұл? Жабдалы. Жабдалы, дұрыс. Мәсі, керемет. Аха, келесі. Бейназар дайынсың ба? Ала қой. Иә, бұл жидек немесе жемістің атауы қандай? Өрік. Өрік, дұрыс таптың. Аржан дайынсың ба? Қанеке? Аха, бұл? Бұл не? Алма. Алма? Жоқ, бұл алма емес. Қане тағы да көр? Вишня. Жоқ, бұл шие емес.
Аружан жарайсың, бол бізде жүзім болады. Дайынбыз ба, тоқаштар? Дайынбыз. Дайын болсақ, онда бір, екі, үш. Көркем, бұл қандай жеміс немесе жидек? Банан. Банан. Дұрыс. Дұрыс. Келесі. Дархан, кәне? Құлпынай. Құлпынай, өте керемет, жарайсың. Аха, бұл жеміс немесе жидек қандай? Жүзім. Жүзім, дұрыс. Дұрыс па? Дұрыс, барлығы дұрыс. Ал. Тағы бір өтеміз бе? Әрине, тағы бір өтейік. Көрейік. Көркем ала ғой. Қанеке, бұл қандай жеміс немесе жидек? Шабдалы. Шабдалы. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Шабдалы емес. Келесі. Дархан. Дархан. Құлпынай. Құлпынай. Жарайсың. Жарайсың. Келесі қатысушыға берейік. Айсана. Бұл қандай жеміс немесе жидек? Жүзім. Жүзім? Жоқ, сіз қателестіңіз. Жарайды, мұңаймаңдар. Әлі алда талай сайыстарымыз болады. Сол кезде де жеңіске жетесіздер. Ал ендеше көзімізді ашамыз. Тоғжан, менің есептеуім бойынша тоқаштар және тәттілер тобы теңде-тең болып тұр. Төртте төрт. Керемет. Ендеше барлығымыз бір-бірімізге шапалақ ұрайық. Әр сайыстан кейін бәріміз бірге билейік. Келістік пе? Иә. Yeah. Ал сендер біздің артымыздан қайталайсыңдар. Мен мынандай қимыл жасағым келіп тұр. Қолдарымызды былай. Сосын оңға екі рет, солға екі рет. Дайымыз ба? Ал енді осыны тез және билеп жасайтын боламыз. Кеттік. Бір, екі, бір, екі, жарайсыңдар. Енді достар, сіздердің топтық қоржындарыңызды ұпайға толтыру үшін келесі сайысты түсіндіріп өтеміз. Бұл жерде ептілік пен жылдамдық өте қажет. Өйткені бұл жерде сіздер уақытқа жұмыс жасайсыздар, сайысқа түсесіздер. Және де кезек-кезек осында ауысып жатқан кезде үстел басында сіздерге біз көмектесіп отырамыз. Олай болса, Көркем, Аружан, сендерді ортаға шақырамыз. Келе қойыңдар. Қазір сендерге ойын шарттарын түсіндіреміз. Міне екі қораптың ішінде осындай екі стақан болады. Бұны аяғымызға Данияр сияқты тағамыз. Көрдік пе? Және қораптың ішінен шарларды қолмен алып стақанымызға саламыз. Және де бұл жерде тез-тез жүріп шарларды құлатып алмауымыз қажет. Келгеннен кейін тек аяқпен ғана саламыз. Қолмен көмектеспейміз. Қолмен салмаймыз. Шарымыз қораптан шығып кеткен жағдайда ол есептелмейді. Салғаннан кейін артқа тез-тез жүгіріп келіп, келесі ойыншымызға береміз. Ал біздің бірінші қатысушылар келген кезде, келесі Дархан және Бейназар дайын тұру керек. Келістік қой, а? Бұл сайысымыз бір минутқа созылады. Бір минуттың ішінде қай топ көбірек шарларды жинайды, сол топ жеңіске жетеді. Бір, екі, үш. Кеттік. Қанеке, қолдаймыз балалар. Өздерінің қолдауындағы мүшелерді. Аружан, Аружан. Көркем, көркем, көркем. Бейназар дайын тұр. Бізде уақыт аяқталды. Уақыт аяқталды. Ал бірінші тоқаш тобынан бастайық. Бұл жерде барлығымыз бірге санайық. Бір, екі, үш, төрт, бес. Керемет. Бес ұпай. Бес ұпай. Ал тәттілер тобын санайық бірге, Қанеке. Бір, екі, алты. Мәссаған, керемет. Қанеке, бір-бірімізге қол шапалақтап қояйық, жарайсыңдар. Ендеше, демек, жеңімпаздар биін, тәттілер билейді. Бір, екі,
үш, төр. Тағы да бір, екі, үш, төр. Жарайсыңдар, достар. Енді келесі тапсырмаға дайынсыңдар ма? Бірақ, алдымен бүгін дайындайтын салатымызға қажет жемістерді тазалап алуымыз керек. Содан кейін оны бірдей қылып тураймыз да, ыдысқа әдемілеп саламыз. Сонымен салаттың негізгі құрамы дайын, бұны тек дастарханның үстіне қою ғана қалды. Әрине, келесі тапсырмадан кейін. Достар, сендер берілген уақыттың ішінде салатты араластырып, оны ыдыстарға салып және безендіріп үлгерулерің керек. Жарай ма? Және алдарыңда мынандай дәмдеуіштер мен кілегейлер де бар. Қалауларыңа орай пайдалансаңдар болады. Балақайлар, сендерге арнайы суреттер жасап қойдық. Қарап, қандай идея келет, соны жасауларыңа болады. Сендерге бір минут уақыт беріледі. Жарай ма? Бір, екі, үш дегенде бастаймыз. Кәне, Данияр, уақытты дайындай ғой. Бір, екі, үш. Кеттік. Біз аяқтауға сәл қалдық. Тәттілер де аяқтауға сәл қалды. Бізде уақыт аяқталды. Керемет. Ал тәттілер айта қойыңдаршы, бұл безендіру сендердің ойларыңа қалай келді? Мен анам торттарды дәл осылай безендіреді. Мен соған ойыма келіп, солай безендіп. Мәссаған. Керемет. Керемет. Ал тоқаштар сендерше, бұлай неге безендірдіңдер? Біз өзіміздің ойымызбен бірге қосылып. Бұл жерде байқасам, күнге ұқсап тұр екен. Мандариндер шеттерінде бұлай тұр. Дұрыс қой, күнге ұқсатып сеттіңдер ғой. Иә. Данияр, менің ойымша, бұл жерде достық жеңді. Себебі мына тамақ ерекше, анау әдемі деп айта алмайсың. Әр қайсысы өзінше әдемі, өзінше ерекше. Дұрыс қой. Иә, Тоқжан, мен сенімен келісем. Ендіше, балаларды ортаға шақырып, достық жеңгенімізді көрсетіп, барлығымыз бибилейік. Және соңында балаларға сый-сияпатымызды берейік. Онда, достар, сендерді ортаға шақырамыз. Келе қойыңдар. Билейміз, кеттік. Бір, екі, үш, төрт. Бәріміз бірге. Бір, екі, үш, төрт. Көңіл күйлерін қалай? Жақсы. Бағдарлама ұнады ма? Иә. Yeah. Ендіше сендерге сыйлықтарыңызды берейік. Қабыл алыңдар. Мінекі, әр қайсыларыңа сыйлық. Керемет. Балақайлар, бұл Island дейтін ойын сауық кешені. Ата-аналарыңмен барып, көңіл күйлеріңді көтеріп, бірге демалып қайтуларыңа болады. Келістік пе? Барасыңдар ғой, иә? Иә. Yeah. Жарайсыңдар. Құтты болсын сыйлықтарың. Бүгін студиямыздан жаздың жайдары күнінде керемет көңіл күй сезіледі. Дұрыс қой, иә? Иә. Себебі бүгін біз жеміс жидектерді көріп, тропикалық аймақта жүргендейміз. Ал енді қатысушылар дайындаған салаттан дәм татайық. Бізге ас болсын деп қойыңыздар. Құрметті көрермендер, келесі жолы да керемет тағам әзірлейміз. Бізбен бірге жасауға сіздер де дайын отырыңыздар. Көңілді асханада кездескенше! Сау болыңыздар!